Ассаламу алейкум, дорогие зрители! В эфире канал Казахстан Уйгурлары. Предлагаем вашему вниманию специальный репортаж из Уйгурского района Алматинской области. 18 марта в Чунже проходило собрание, организованное сельским акиматом по поводу переименования некоторых улиц. По просьбе жителей наша съемочная группа побывала в Чунже и подготовила специальный репортаж непосредственно с места событий. Ассаламу алейкум, дорогие зрители! В эфире канал Казахстан Уйгурлары. Сейчас мы находимся в селе Чунжа, в районном доме культуры, где поднимается вопрос о переименовании улицы Кентала Исламова. К сожалению, ссылаясь на карантинные меры, нас не допустили к собранию. Я сюда прихожу, сюда не пускайте. Вот, Рахмет Тлепчан. А вот. Почему не звоните? Чонжа ауылдық округе жергілікті қоғамдастық. Неге хабарлама бермейсіздер маған? Assalamu alaikum, адам. Кентал Исламов намыдық көшінің ауыстырылышыға өз көзқарашыңызды яки пікіріңізді айтсыңыз. O adam to'g'riliq etsak nihoyatda ko'p. Kental Baqiyevich ishlagan paytda rayonning egiligi, uning iqtisodiy belgilik miqdorda ko'tarilgan. O adam kichik beyil. O qayyada ish qaynagan yerda shu odamni tepishqi bo'ladi. Kental Baqiyevichning shu ko'chaga otni qo'yganligi 93-yildan boshlab qo'yilgan bo'lishi kerak hozirga. Shu vaqtgacha bu Kental Islamovning etida kelayotgan ko'cha edi. Endi buning birdilla ilinib ketishiga mutlaq mening ko'nglimga durust kelmadi. Sababi qanday maqsad bilan, nima uchun bu ko'chani etini o'zgartirdi degan o'y keldi har bir odamga. Biz bugun bir necha yuzlardan vakillar keldik, lekin shu yig'inga kirishga mumkinchilik bo'lmadi yoki kirgazmadi deb ochiq aytishim bo'ldi. Har bir yurtning o'zining faxrlanadigan o'g'il qizlari bor. Har bir yurtning o'zining qahramon bolalari bor, yigitlari bor, qizlari bor. Mana shularning birisi hozirgi Kental Islamov deb aytalayman. Ассаламу алейкум аға. Бүгін Кентал Исламов атындағы көшенің атауын өзгерту туралы жиын болып өткенін бәріміз білеміз. Сол жиын туралы өз ойыңызды айтып өтсеңіз. Кентал Исламовтың атындағы көше, одан кейін басқа көшелерін ауыстыру жөнінде жергілікті Қарадал газетіне шыққан бір ай бұрын. Содан кейін елдің арасында үгіт насихатты жүргізу үшін Совет министрінің 14-ші шыққан қаулысы бойынша халықпен үгіт насихат жұмыстарын, түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек еді. Бірақ жергілікті билік заңға қайшы жұмыс істеп, әкімшіліктіңке ауыл округінің әкімшіліктің аппаратының адамдарını үйге жіберіп опрос жасап, подворный обход жасап, орысша айтқанда. Соларға қол қойғызған. Оларға не үшін ауыстырып жатыр, қалай ауыстырып жатыр түсініктерін жүргізбеген. Оны біз нақты ел бізге айтты. Мен енді аудандағы жаңа құрылған Уйғур этномәдениет орталығының төрағасымын. Елмен араласқан әңгімені мен айтып отырмын. Жаңағы үгіт насихат жұмыстарын жүргізбеген, ол жаңа подворный обход жасағанның өзінде, ол жерге жаңағы сельский акиматтың қызметкері, қоғамдық бірлестіктің мүшелері, бізді ауданда қазақ ұрпақ парызы, қазақ общественный жаңағы қоғамдық бірлестік бар, Уйғур общественный бірлестігінің бір емес екеуі бар. Солар барып насихат елмен сөйлесу керек. Біз ауданда тұрып жатқан Уйғур халқы, қазақпен біз бауырлас халықпыз. Төсекте басымыз, жайылымда малымыз қосылған халық. Туысқан болып кеткенбіз. Құда, бажа, қысқасы бұл жерде шын айтқанда Уйғур ауданында қазақтың кім екенін, Уйғурдың кім екенін айыруға болмайды. Өйткені сондай бауырласып кеткен. Мыңдаған жыл. Енді мынау түркі халықтың атақты философы
данышпаны Әл Фарабидің ауыстыруға ешкім қарсы емес. Бірақ бұны жаңағы заң аясында мәдениетті түрде бірге елді шиеленістірмей, бір-бірге қарсы қоймай, басқа бір пікір тудыратын қамай жасауға болады дейді. Мәдениетті түрде. Мен қайталап айтамын. Аудан орталығында 60-тан астам көше бар. Оның жартысы бұрыннан еңбек сіңбеген адамдарға беріліп кеткен. Басқа жағдайда таныс, біліс, туысқаншылықтың арасында беріліп кеткен. Солардың бәрін анықтап, реттеп, рет-ретімен жасауға болатын еді. Бүгін өздеріңіз көрдіңіздер, даже жаңа болған жиналысқа как будто бір режимный объектқа кіретіндей қылып, ограничить етіп халықты. Ол жаңа Кентал Ислам көшесін алатын болсақ, 150-ден астам адам тұрады екен, соның 30-ны кіргізіп, қалғанды кіргізбейсіңдер деп, милиция алып келіп, режимный объекті, даже мені кіргізген жоқ. Мен ауданның қызмет сіңген құрметті азаматымын. Қоғамдық бірлестігінің төрағасымын. Жиналысқа кірсем бір жақсы жаңағы қазақ халқының, ұйғыр халқының достық жөнінде әңгіме айтатын шығар, артық саясатқа қарсы бір әңгіме айтпайтын едім мен. Жақсы болатын жағын айтатын едім. Елбасының айтқан нұсқауларын орындамай жатыр. Оны бұрмалап жатыр. Оған мен ашу ренжішім бар. Ренжішпен айтып жатқанның себебі елбасының айтып жатқан көрсетілген көрсетулерді, халық достық жөніндегі пікірлерді, идеяларды орындайтын жергілікті атқарушы орган. Ал атқарушы орган жаңағы бір көшенің атын атайтынға осындай қалайымқайшылық салып, өздері проблема создавать етіп, елдің арасында іркі салып отыр. Дұрыс емес бұлардікі. Дұрыс емес. Себебі олда тұрған не бар? Көшенің атын қоймаймыз деп жатқан адам бар ма? Ондай адам ол жерде жоқ. Ол не қайдан келген оларға хабар, не хабар? Көшелерді ауыстыру керек. Бірақ заң аясында. Оның үшін заң бар. Ел түсінеді. Елдің арасында ол мынаны қазаққа берсін, мынаны ұйғыр берсін деген әңгіме жоқ. Ондай әңгімеден біз аулақпыз. Менің айтатыным сол. Салам алейкум. Я житель, живу по улице Кентал Исламова. Сегодня прошло мероприятие, на котором Кентал Исламова переименовали на улицу Аль-Фараби. И еще несколько улиц, 2 улицы. Ну что я хочу сказать. Да, приходили, был опрос, приходили с акимата, спрашивали нас, просили подписать, вы за или против. Ну, как мне кажется, что этот вопрос так не решается. Надо совместно, чтобы хотя бы в этой комиссии участвовали какие-то общественные организации, чтобы было это совместно, чтобы людям дали нормальное разъяснение. Многие, вот как я слышал, никаких разъяснений не было. Приходили, вот распишись, ты за или против в таком плане. Но я считаю, что это неправильные действия со стороны акимата. Надо было привлечь каких-то общественных организаций, чтобы как-то это было, ну, чтобы было это все правильно. Я считаю, что это неправильные действия. Ну, в таком плане. С моего мнения, я сам против, конечно, этого переименования. Много улиц в селе Чунже, которые свободные, которых можно в другом месте поменять. Но именно Кентал Исламова, я против этого.
Ассаламу алейкум, Шухрат Турдахунович. Не могли бы вы, пожалуйста, рассказать, как проводилась подготовительная работа к переименованию улиц? Құрметті көрермендер, енді бүгінгі біздің аудан орталығында үлкен шара өтті, жиналыс өтті, жиын өтті. Заң аясында мемлекеттік бүгінгі күнде қолданыста тұрған заңдылардың аясында кейбір көшелерге атау беру және қайта атау беру жиналысы өткізілді. Работа эта началась в прошлом году. Вы знаете, в прошлом году у нас отмечались большие даты. Это 1150 лет Аль-Фараби, 175 лет Великому Абаю. В этом году наша страна отмечает 90-летие Мухаммада Махатаева. И в прошлом году именно к этим датам молодежь нашего районного центра подняла вопрос о переименовании. Не переименовании, а о том, чтобы дать этим великим людям, некоторым улицам нашего районного центра. Надо понимать, что, конечно, таким людям давать маленькие улицы или на окраине мы не имеем права. Это будет неправильно, незаконно и неправильно с моральной точки зрения. Поэтому, исходя из ситуации, мы перед жителями районного центра предложили переименовать 3 улицы. 3 улицы. 19 февраля в соответствии с действующим законодательством мы подали объявление в районной газете, в интернет-ресурсах, на интернет-ресурсах о том, что 18 числа будет этот вопрос, 18 марта будет этот вопрос рассматриваться. Сегодня, конечно, в первую очередь все наши мероприятия, все зависит от той эпидемиологической ситуации, которая складывается у нас на территории нашего района. Конечно, у нас сейчас мы в желтой зоне находимся, поэтому все мероприятия нам приходится проводить в онлайн-режиме. Исходя из этого, конечно, нам пришлось, мы могли это все сделать через Zoom, но чтобы было понять настроение наших жителей именно этих улиц, понять, согласны они или нет. Вот мы создали специальные группы, которые работали 16 числа, вот именно по этим улицам. Прямо подходили к каждому дому, у жителей спрашивали, согласны или нет. Это все вот зафиксировано документально, это все работу проводил аппарат акима сельского округа, Чунжинского сельского округа. И сегодня мы уже увидели результат, поэтому который сегодня официально будет оглашен. Уже они уже огласили, ну, будет все это выставлено и на интернет-сайтах, и в районной газете будет все это опубликовано. То есть вся эта работа проводилась строго в рамках действующего законодательства. Шухрат Турдахунович, скажите, пожалуйста, сколько человек должно проголосовать против, чтобы это переименование не произошло? Ну, чтобы против проголосовал, чтобы не было переименования этих улиц, да, по действию законодательства, это больше 50%. Ну, я так понимаю, мне уже информацию, в принципе, я уже получил, такого не было, поэтому решение уже принято. Еще такой вопрос. Как вы говорили ранее, в связи с пандемией все проводилось онлайн, а также большая часть работы. В октябре прошлого года, точнее 2020, объявлено о том, что в связи с пандемией на неопределенный срок будет отложено переименование. Ныне эпидемиологическая ситуация не лучше. Почему же все-таки именно сейчас решили поднять этот вопрос? Ну, я сказал, что эти даты пришлись на прошлый год. А в этом году вот Мухаммаду Махатаеву 90 лет. Поэтому дальше затягивать эти вопросы мы уже, во-первых, было бы неправильно, потому что юбилей прошли в прошлом году. Во-вторых, за это время мы уже учли опыт работы других регионов. Мы сами все это согласовали, сделали себе дорожную карту, согласовали со всеми службами, которые этим контролируют. В первую очередь служба санэпиднадзора, да? Поэтому со всеми, после только этих согласований, мы пришли к этому решению, как это сделать, как это провести эту работу. Поэтому я думаю, тут никаких противоречий нету. В прошлом году мы не знали, как это сделать. За это время мы это уже согласовали, посмотрели,
сделали себе, я как еще раз говорю, дорожную карту, и мы эту работу провели. Никаких нареканий не было. Я еще раз говорю, например, сегодня даже на совещании не я даже как Аким района там не присутствовал. Да? Поэтому там были чисто, в первую очередь, жители этих улиц и местное сообщество районного центра. Больше там никто не присутствовал, и никто ни голоса не давал, и никто не имел права влиять на это решение. Поэтому это все строго именно исходя из эпидемиологической ситуации. Каким образом проводились опросы, если быть точнее? Если быть точнее, это входили, прямо домой ходили, 3 человека ходили домой, это была группа, 3-2 человека, они разговаривали с хозяином дома или кто там есть, кто старше 18 лет. Это все запротоколировано, есть подписи, да, конечно, есть там подписи, если это живая подпись или живая бумага есть. И уже Аким сельского округа сегодня все подсчитал и уже огласил результаты. Зума как такого не было, да, зума как такого не было, потому что мы зум не стали давать. Вы поймите, в сегодняшний момент, в принципе, на некоторых участках у нас интернет плохо работает, да, и если бы мы сейчас ссылку дали бы, было бы другое там недоразумение или недовольство, что у нас, например, интернет не заработал именно на момент, мы не смогли подключиться, мы не смогли подать свое заявление или там высказать свое мнение. Могли такие быть недоразумения и недочеты в нашей работе. Поэтому нам пришлось создать эти группы, которые пришли и живую подпись. Практически во все дома зашли, где никого не было, они написали акт, там все записано, что там они дома отсутствуют, и там люди, которые ходили по домам, они расписывались. Они за это будут, конечно, отвечать. Были такие разговоры, что люди, которые ходили по домам, собирали подписи не на переименование улиц, а придумывали совсем другие предлоги, например, про газ, про свет. А скажите, пожалуйста, как бы вы это прокомментировали и насколько данная информация может соответствовать действительности? Я не могу ни подтвердить, ни это. Меня там не было. Если есть такие факты, пускай подойдут, придут, скажут, что тут же все было открыто. И сейчас люди могут, если такие есть факты, меня обманули, прийти, написать заявление, мы это рассмотрим, да. Но если я не думаю, что такое было, потому что все люди очень грамотные, которые ходили, да, в этой группе, да, там был не только с аппарата Акима, да, там жигит басы болды. Вы знаете, да? Жигит биши деген это адам хақпен ишлеп аткан біздің жұпташыларымыз, да. И обманывать они тоже не имеют права. Я так думаю, да, морально. Поэтому это просто, я так думаю, слова. Но если такие случаи были, пускай придут, напишут заявление, мы рассмотрим, посмотрим, прямо их подписи были или нету. Но насколько результаты мне сейчас дали, да, 1-2 голоса все равно ничего не будет решить. Поэтому практически решение. Статистику мы представим, но это будет официально в газете. Вы можете это взять в официальных наших источниках. Это наша районная газета, которая на этом деле Харадалат. Я прошу, да, спасибо, что вы приехали, спасибо, что задали эти вопросы. Я самое главное хочу сказать. Все, что мы сегодня сделали, и до этого дела мы все делали в рамках закона. Ничто против закона, и тем более против населения нашего района или районного центра мы не делаем и не будем делать. И государство нам само, ни правительство, ни областной аким нас не позволит. Президент соны білесіздер, айтып жатыр, қашан да дейді, қолдап қуатлап, халықтың тыныштығына дейді. Халықтың тыныштығының ақысы да мұшу қуатлап болғатыды. Халықтан шұнақ ұсыныс пікірлер түскеннен кейін біз мұшы шешім киіп жатырмыз. Яғни шоны шешімді қабылдашының алдында біз халықтың енді сұрап жатырмыз, тұрғындарымызды сұрап жатырмыз, жұрташымызды сұрап жатырмыз. Мұшыны қолдамысыздар, қолдамамысыздар деп. Шоның үшін бүгін келген оңға рахмет. Мұшыны қаймыз үшінші қарап, бұл елдің башқа бір орысша дегенде далеко идущие выводы чхамай, я прошу вас, да. Если вы сейчас посмотрели, мы пригласили, чтобы не было до 30 человек, да. Вот сейчас мне дают отчет, говорят, да, например, с улицы Апаза всего 6 человек пришло на это собрание, да? То есть люди, честно говоря, да, они свое мнение уже высказали. Они свое мнение к этой тематике, к этой проблеме высказали. И сейчас они все харсанла ухат хватуду. Кто-то катмачи патуду, кто-то өзінің үйді ухат хватуду, кто-то на базаре ухат хватуду. То есть люди работают. Большой проблемы для өзіңіз харсан сазрында, да, для нашего района, для села это нету. Потому что әм ухат мұшу бірлік білән, үшінші білән, бірлішіп хватқан ухатлы. Я поэтому прошу еще раз на это акцентирую внимание, да. Біздің мақсатымыз
бірлік тиешілік ушуна киемиздики да журтумуздуки тиешілігі мемлекетіміздікі вәтініміз бір біздікі Қазақстан гүлленсе бәрімізге жақсы болды деп мен ойлаймын. Шынымен прошение аман болайлық, рахмет кеңінен. По итогам прошедшего в Чунжа собрания жителей по поводу переименования некоторых улиц были приняты следующие решения. Переименовать улицу имени Кентала Исламова в улицу имени Аль-Фараби. Улицу имени Нуршидина Апазова переименовать в улицу имени Абая. Переименовать улицу имени Абдуллы Розыбакиева в улицу имени Мукагали Макатаева. Однако, как заверили в районном акимате, имена людей, внесших весомый вклад в развитие Уйгурского района, не будут забыты. Их именами будут названы новые улицы в районном центре.